Мына зарядчикті бүйтіп қалдырып кетпеңдер. Мынаны кішкентай балалар аузына салса, тоқ ұрады. Электрик Шәріп қой. Жанды ма? Жанды ма, е, інім? Әшеше, тоқ ұрды ғой ананы, сорлы. 6 ай болған ғой мынаған, 6 ай. Мынаның сымын қияды. Қимай ақ істей берсең оны. Е, әшіне, нәкәс. Тоқ ұрады ғой бұл, тоқ ұрады ғой. Ой, көке не болды? Мына тоқ тыққаны бар деді да, дыз-дыз деді қалды да, тоқ ұрды. Бүйтіп тұрған саусағым бүйтіп қалды. Мына учетчиктеріміз айналып кеткен ғой немере білен. Ақшасын төлемейсіздер ме? Светтеріңізді қиямыз болды. Ой, қиғасын не істейміз сосын? Жеңшем екеуіңіз жайлап балаға әрекет қыла беріңіздер. Жеңше, түнде концерт болады. Ирина Қайратына келеді. Е, абайлаңыз, тоқ ұрмасын. Әй, бұда тоқ жоқ, тоқ ұрмайды бұл. Тоқ бар екен аға. Қалпағым жоғалттым. I'm a bad boy doing good things. Тұрыңдар, еш. Мұғалім Шәріп қой бұл. Па, не бердім мен? Ағай, қалпағын шешеңші. Комиссияның алдында маңқ етіп тұрған қайсысың? Оқымайсыңдар ма дұрыстап? Е, тұр ғой мына. Бактериялардың мамандық ауыстырайын ба или? А? Е, не ыржалаң, ыржалаң, е? Ағай, биологиядан 133-ші бетті ашсаңызшы, көресіз. Е, бұл дым қызық емес. 253-ші бетті ашсаңдаршы. Ағай, сіз кеше Жанар апайға қырындап едіңіз. Нұрлы, саған 5 қойдым мен. Ой, 5. Ағай, оның күйеуі бар емес пе? 90-дыққа 5 шығарамын. Нұрлы, аузың жап болды. Езуіңді айырамын. Қайсыңның дәптеріңе басы биология, ортасы қазақ тілі, шет жағы физика болып кеткен. Экономда бірақ, ә? Тарихта Шыңғыс ханның 500 әйелі болған дейді, ә? Зор, ә? Е, бақуатты да олар әлі. Ағай, сіз де бақуаттысыз ғой? Алсаңызшы тоқал. Аллам ғой, мен қатыннан қорықпаймын ғой. Мен тоқалды аллам ғой, мен деген. Қатынға шүкір тәуба. Неге келдің, жаным? Е, ана малдарға шөп бер, құрбан. Насыбай шақшам қақта мен. Мына кел. Е, ёп, сенің папаң ғой. Ана үйдің жанына тышып пісе бермей туалетке барсаңдаршы. Папа, маған қашан ақ киім әпересіздер? Мына, мына әпшеңкін кие салшы, мына дәу болып қалды әпшең. Е, ол қыздарский ғой. Е, ештеңе алмайды, мына моншақтарын жұлып беремін, бола береді. Өмір естесіздер ғой, маған келін. Е, қыңқылдама, қазір қыңқылдатамын. Үніңді шығармай жыла бар. Алла, бар сені сыртта шақырып алып. Кім, әке? Ит ататындар. Ана КВН-деріңе осыны қосып қойыңдар. Жатасыңдар. Папа, маған үйлену керек еді. Е, болды. Ұрып жатыр ма оны? Жатыр. Ана үйді ремонтта, өзің жұмыс тап, сөйтіп барып үйлен. Бізге масыл болмайды. Ертең қалаға оқуға барасыңдар ма? Иә, әке. Ә, сабақтарыңды оқыңдар, ә, қыз-қызды аңдып жүрмеңдер. Қарын тыңқиып кеткен бір келінді әкеліп тұр ма? Ертең ана 400 пресс шөп келеді. Соған балаларыңды шақыр асарға. Солардың асарына барғанда бәле дейсің ғой. Келе ма олар, келмей ма? Келеді. Ә, келмейді.